Сәлем достар, сіздермен Бекзат және менің арнама қош келдіңдер. Бүгінгі видео мен сабақтан кейін не істеймін, немесе мен сабақтан кейінгі кешім, күнім қалай өтеді. Олай болса, видеоның тақырыбына көшейік. Кеше мен өзіме жаңа кроссовка алдым, яғни маған алып берді мінекей. Ал менің денеге кетін аяқ киім ол ана жақта жатыр. Және оған да ровно бір жыл болды. Енді мынаны да тек бір жыл киетін шығармын деп ойлаймын. Және де бұның ішінде менің керемет шұлығым, әскиім, кактуспен. Біз елканы енді алып жатырмыз, яғни бұны біз осы 2 күн бұрын алып тастадық, ал оның ойыншықтары мына жерде. Біз оны әлі аяғына жете алмадық, бірақ бұл бізде декабрьдің 20-сынан бері тұр, яғни бұл бізде почти бір жарым айдай тұрды. Және сіздер де елка нешесін жетін тұрды, соң комментарий жазып кетіңіздер. Я, біз менің сондай аздап кемістігім бар. Өткені мен әрдайым елканы ұзаққа қойған жақсы көремін. Және де мен өзімнің мына рюкзагымды ұстап жүрім. Мен бұның алдында ана бір, міне, мынаны ұстаған болатынмын. Және мен бұны ағылшынға ұстаймын деп шештім. Бірақ мен ағылшынға бармаймын, себебін алдағы уақытта айтамын. Ертеңгі бізде болатын сабақтар: сызу, алгебра, әдебиет, технология, информатика, қазақ тілі. Міне, мынау менің бүгінгі істеу керек деген заттарым, яғни бүгін үйде ешкім болмағасын, мен барлық істі мына жерге жазып қойдым. Және мына жерде мен бәрін емес, тек қана жартысын істедім, ал осының ішіндегі менде қазір енді мен ағылшын істеуге отырамын. Және де алдыңғы блогтарда айтып өткенде менің ағылшыннан беретін апайым ауырып қалды, және менің енді 2 айдай сабаққа, яғни ағылшынға бармаймын қосымшаға. Сондықтан мен өзім үйде дайындалатын боламын. Мінекей, мынау менің 8000 теңгеге алған кітабым, және біз оның тек қана, мысалы мен ағылшынға сентябрьден бері қатыссам, біз бұл кітаптың всего-то бір мынандай бетін ғана өттік. И әлі одан мынаның тама беттер бар. Ютуб бұлардың бәрін бақанс өткен жоқ, тек қана шолып-шолып кетті. Және де мен өзімнің арнайы басқа бір кітаптарымен ағылшынға дайындалатын боламын. Және алдың блогтарда саған сендерге айтқан болатынмын, мен тағы да бір тіл үйренемін деп, және ол тілді мен таптым. Ол испанский, яғни мен бүгіннен бастап испанский үйренемін. Яғни мысалы мен ағылшынға қосымша барып жүрсем, ал испанскийді мен былай өзім үйде үйренетін боламын. Және қалай үйреніп жатқанын барлығын сіздер көре аласыздар, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Және де бұл видеоның соңы емес, немесе соңы. Короче, қазір мен мына сабақтарын бәрін оқып тастауым керек, егер де оқитын бірдеңе болса. Мынау менің алдыңғы аптада алған бағаларым, мінекей 5-ші күні, ал енді мен осыны еттен қайталап көремін. Менің жолымда болсын деп тілеңіздер, барлықтарыңа рахмет егер тілеген болсаңдар. Өткені мен осындай алдын ала бірдеңе айтсам болмай қалады. Және бүгін мен мына жерде ағылшыннан және құқықтан алдым, маған құқықта бесімді онша емес алып берді. Және мен биологиядан да алған болатынмын, бірақ маған бағамды қоймай қойды. Және ертеңгі сабақтар мінекей, мен әлі обедті до конца толтырған жоқпын. Және де 8-ші күні Ариана Гранденің жаңа альбомы шыққан болады. Thank You Next деген ол өте керемет альбом, кім тыңдап көрмеді көріңіздер. Қазір әдебиетті оқиын деп жатырмын, бұл менің ең соңғы сабағым. Мына жерде мен Ескендір деген жаттадым. Яғни мен мына жерде жаттаған болатын, және мен оның енді қазір басқа бір бөлігін жаттайтын боламын. Пирог,
чипсы және пепси. Қазір менің досымен кино немесе ютубтан бір видео көретін болам. Влог қаласаңдар осы видеода 70 лайк жинаңдар, немесе просто лайк басып кетіңдер және комментарияға менің атымнан влог көргілерің келеміз, оны жазып кетіңдер. Және ертең конкурс болады. Осы видеоны тағы да қарағандарың үшін рахмет.